Anашым қайда, сенің жұмсақ алақаның, қайда жылы сөзің, айым балапаның, қайда сенің көздеріме қарап тұрып жымиғаның, бауырыңа басуда ол да білем бұйырмады. Анашым қайда сенің жан жылуың, қандай жолы бар мені бақытты қылудың, қайда сенің маңдайыңа сүйетін еріндерің, ең азы бір түсімде шын бейнеңмен көрінбедің. Анашым қайда, аналық бір қасиетің болар ма екен сәттім, құшақтап сені сүйетін, қайда менің таудай екен тас жүрегін жұмсартып қайтып келер ме екен, қайда жетімдікке қарсы дәрі, жетімдеп келмектерде мектепте бәрі. Анашым қайдасың, құшақташы мені, өзгерсінші әлем жетімдіктің реңі. Ана жүзінен берім, құшағына енберім, аймаған аяғым ақан көрмедім. Туғаным жоқ, туман жоқ, менде қызық туман жоқ, қырға шығып ала боп көбелекте туған жоқ. Сәлем анашым, оқысаңыз осы хатты, жүзіңізді көрмесем де сағынамын қатты. Сағынамын достарымды, үнін домбырағын, сағынамын қазағымды, туған жердің топырағын. Айтыңызшы әке, қаншалықты менің құным, жетімді жылатпаған ел еді қой тұғым. Енді мәне жанұямда әкем еркек, шешем еркек, алып кетші мені, жылатпашы қазақ ұлым. Сәлем қалың жұртым, туған жерім қазақ халқым, естесің бе мені? Жетімдердің мұңлы зарын арамызды алып жатыр, алты құрлық мұхит теңіз, тағдырдың жазғанына қайтеміз көнеміз. Осымен аяқтайын, ал егер де іздесеңіз жүрегіме шет жерде жан жақтап бере көкпеңіз менің тағдырымды. Ей алла, басқа салмасын сәлем мен өз халқына, қазақтың қара баласы.